Құрметті көрермен, енді осы тақырыпты одан ары жалғастырайық. Айта кететін бір жайт, біздің арнаның қызметкерлері әлеуметтік желіде сауалнама жүргізген еді. Сіз немесе отбасы мүшелері тұрмыстық зорлық-зомбылық әрекеттеріне тап болып көрді ме деген. Енді бұл сұраққа жауап бергендердің қуанышты жаңалық деп айтуға болады. 18% зорлық-зомбылық көрмедік деп жауап берген екен, ал қалған 18% ғана зорлық-зомбылыққа ұшыраған, ал қалған 82% көп пайызы мұндай әрекеттерді көрмедім немесе тап болмадым деп жауап берген екен. Енді жалпы осы 4 күннен кейін зорлық-зомбылыққа қатысты заңға енгізілген өзгерістер өз күшіне енеді, яғни 16 маусым. Енді осы аралықта статистика азайды ма? Жалпы тағы да нені білуіміз қажет? Осы төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонағы Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Толамисов Амангелді, және де Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Серікбаева Ақмарал. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, мынау тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заңға енгізілген өзгерістер 4 күннен кейін күшіне енеді. Нақты қай баптарға өзгерістер енгізілді? Осыдан бастасақ әуелі. Енді жалпы бұл заңның өзінің шығу тарихына да кішкене тоқталып кетсек, бұл жалпы әлемде мынау дүниежүзілік банк бар. Дүниежүзілік банктың өзінің жүргізетін статистикасы бар. Олар жыл сайын осы отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты қанша мемлекетте заңдар қабылданғаны туралы өздері мониторинг жүргізеді. Соған қарағанда олардың тізіміндегі 219 мемлекеттің 166-сында бүгінгі таңда осы бағытта жаңағы заңдар қабылданған. Ал енді біздің мемлекетке келетін болсақ, мынау жалпы әлемде 2017 жылдан бастап осы заң қабылдау әлемде үлкен қарқын алды. Неге? Өйткені 2017 жылы мынау әйелдердің қозғалысы бір белсенділік алады. Сол жылдың өзін жаңағы зорлық-зомбылыққа қарсы жаһандық наразылық жылы деп те атады. Осыдан кейін мына Египет, Біріккен Араб Әмірліктері, Конго Республикасы, Кувейт сияқты, Марокко сияқты мемлекеттерде осы заң қабылданды. Ал енді біздің 2019 жылы мемлекет басшысы президент болғаннан бастап осы мәселеге өте жаңағы ден қойды. Сол кездегі алғашқы халыққа жолдауларынан бастап мына 22-23-те әсіресе жаңағы осы бағытта жаңағы үлкен көптеген тапсырмалар берді. Зорлық-зомбылық отбасына, зорлық-зомбылық баланың қауіпсіздігіне байланысты мәселелерге үлкен жаңағы тапсырмалар берген болатын. Сол негізде депутаттық корпустың депутаттардың және бастамашылығымен осы заң дайындалған. Бұл заңда негізінен жаңағы қабылдануы бұл әйел құқықтары мен бала қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Соның ішінде жаңағы суицидке қарсы мәселе, буллингке байланысты, отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты мәселелер қалыптасып, кейбір әкімшілік құқық бұзушылыққа жататын бұрынғы нормаларды қылмыстық кодекске өткізді. Соның ішінде жаңағы қасақана денесіне жаңағы жеңіл жарақат келтірген және ұрып соғуға байланысты жаңағы қылмыстар қазір жасалған қылмыстар қылмыстық кодекспен жазаланатын болды. Сонымен қатар мынау жаңағы баланы, кәмелетке толмаған балаларды өлтірген үшін немесе педофилдерді өмір бақиға бас бостандығынан айыру, сонымен қатар орта және ауыр деңгейде жарақат келтірілген жаңағы қылмыстар бойынша бұрын жаңағы бас бостандығынан шектеу болатын, яғни условно беретін, ал қазіргі таңда бас бостандығынан айыру ғана қарастырылған. Сонымен қатар мынау балаларды ұрлау немесе жаңағы әдейілеп бас бостандығынан айыру байланысты 5 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Сонымен қатар балаларды жаңағы қоғамдық жаңағы транспорттардан, көліктерден жаңағы шығарып тастамау, егер жанында қамқоршысы немесе ата анасы болмаса. Сонымен қатар мынау балалардың қауіпсіздігіне байланысты тағы лагерлерге байланысты көп әңгімелер шығып кетті ғой. Жаңағы барлығына қазір лицензия алу талаптары қойылды. Себебі болғанға дейін кез келген адам кез келген жерде ешқандай санитарлық нені қарамай лагерьлерді аша берді жаңағы сауықтыру орталықтарын. Сонымен қатар енді мынау ерекше күтім талап ететін мүмкіндігі жаңағы мүгедектігі бар балаларды қарайтын орталықтарды қазір ешқандай ескертусіз тексеру мәселесі де қазір осы жерге қойылды. Сонымен қатар енді негізгі мәселе енді бұл
алдын алу мәселесін шешу, яғни осындай зорлық-зомбылықты болдырмау үшін алдын алу, немесе болған фактілерді жаңағы адамдарға психологиялық құқықтық жағынан көмек көрсету үшін отбасылық орталықтар ашу, отбасылық жалпы отбасылық құндылықтарды дәріптеу үшін сондай үлкен орталықтар республика бойынша ашылып жатыр. Ақмарал ханым, Амангелді мырза айтып өтті, 2017 жылы жаппай осы зорлық-зомбылыққа қатысты әлем бойынша белең ала бастады, осы заңға өзгерістер енгізу бойынша. Енді біз жақсы білеміз, Қазақстанда да сол кездері әрекет етіп, кейбір баптарды криминализациялау болған еді, кейін ол алынып тасталды. Осы тұрғыда неліктен біз ол кезде дайын болмадық па? Жоқ әлде өзгерістер аз болды ма? Сұрағыңыз өте орынды, Амангелді мырза дұрыс айтады. 2017 жылы жалпы әлем бойынша үлкен қозғалыс болды отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы. Сол жылы біздің елімізде әкімшілік кодекстегі жаңа айтып кеткен денсаулыққа жеңіл, қасақана жеңіл зиян келтіру бабы мен ұрып-соғу бабы біздің елімізде де әкімшілік жауапкершіліктен қылмыстық жауапкершілікке ауысқан болатын. Алайда ол заңды өзгерту барысында біз тәжірибені ескермей алдағы болатын жаңағы іс жүргізу процесін алдын ала болжамай асығыс, жаңа өзіңіз айтқандай асығыс енгізілді деп ойлаймын. Себебі ол кезде бұл баптар жеке айыптауға жататын істер болды. Жеке айыптау дегеніміз енді жеңіл түрде болатын қылмыстық теріс қылықтарды жеке айыптауға жатады. Сол жеке айыптауда жәбірленушілер өздері болған қылмысты өзі дәлелдеп, өзі сотқа барып арызды жазып, дәлелдемелердің барлығын өзі сотқа апарып, тіптен қылмыскердің құқық бұзушының өзінде сотқа өзі алып келуге мәжбүр болды. Сондықтан өзіңіз де осы жерде ойлануыңызға болады. Жәбірленушілер өздері сондай зорлық-зомбылықты көріп жүріп, өздері сондай зардап шегіп жүріп, оның барлығын өздері атқару мүмкін болмады, сондықтан өзінің тиімділігін көрсеткен жоқ. Керісінше бізде қылмыстық ауыр қылмыстар салдарынан көбейді. Және біз әкімшілік істің аясында біз көптеген профилактикалық жұмыстарды жүзеге асыра алатынбыз. Бұл тұрғыда біз профилактикалық жұмыстардың өзін жүзеге асыра алған жоқ. Біз заң бойынша қылмыстық іс жасаған тұлғаға біз профилактикалық жұмыс атқара алмаймыз, өйткені ол қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болғандықтан. Енді қазір жаңа 4 күннен кейін заңды күшіне енетін жаңа заңда бұл нормалардың барлығын өткен тәжірибедегі барлық олқылықтарды ескеріп, яғни жаңағы айтып кеткен жеке айыптау ісі болмайды бұл жерде. Дәл отбасылық тұрмыстық қатынастар саласында жасалған екінші бөлігі бойынша, бұл есі екі баптың да екінші бөлігі бойынша жариялы түрде болады. Себебі жәбірленушілердің ешқандай арызысыз, және біздің ішкі істер органдары қылмыстық істі жүргізетін болады. Жариялы түрде дегеніміз, біздің ішкі істер органдарының қызметкерлері қылмыстық істі өзі аяғына дейін жеткізіп, барлық дәлелдемелермен сотқа ұсынады. Енді бұл көрерменге түсінікті болу үшін айта кеткен жөн, жәбірленуші арыз жазбай-ақ бірден бұл іс сотқа жолданады, иә? Жәбірленуші арыз жазбай-ақ бірден қылмыстық іс қозғалады. Дәлелденгеннен кейін барлық дәлелдемелермен қылмыстық сотқа жолданады. Көршілердің, я болмаса таныстарының сол... Осыған дейін өткен жылдың бірінші шілдесінен бастап біз әкімшілік кодекске өзгерістер енгіздік қой. Жалпы отбасылық тұрмыстық қатынастар саласындағы осындай құқық бұзушылықтардың бәрін арыздану сипатынан анықтау сипатына көшірдік. Ол жерде ешкімнің арызы керек емес, кез келген көшедегі камералардан алынған, полицейлердің бейнетіркегішінен алынған, немесе куәгерлер мен көршілердің айтқан айғақтары бойынша әлеуметтік желіде жарияланған видеолар осы да әкімшілік іс қозғалатын. Әлеуметтік желіге ақпараттық құралдардың бәріне шыққан ақпараттар бойынша да бірден әкімшілік іс қозғалатын. Сол тәжірибе сақталып, қазір біз қылмыстық істе де бірден қылмыстық іс қозғалатын болады. Енді бұл өзгерістер енгізіліп жатыр, ал құқық қорғау органдарының жұмысына қалай әсер етеді? Қандай да бір өзгерістер болып жатыр ма? Біздің жұмысымызға енді жақсы әсерін береді деп айта алмаймын. Себебі бізде жаңағы қылмыстық теріс қылықтарды учаскелік полиция инспекторлары тергейді, және әкімшілік іске қарағанда қылмыстық істі тергеу
күрделілеу, әкімшілік іске қарағанда және ұзақ уақытты талап етеді, көптеген процессуалдық құжаттарды талап етеді, сондықтан олардың көп уақыты кетеді. Ал біздің профилактикалық жұмысымыз сол қалпында ары қарай жалғаса береді. Менің өзімнің болжамым бойынша, енді қылмыстық жауапкершілікке ауысқаннан кейін бұндай құқық бұзушылықтар болашақта азаяды деп сенім білдіремін. Осыдан шамамен енді 60 күндей бұрын, иә, президент қол қойды бұл заңға. 15 сәуір күні. Иә, содан бері бір статистикада өзгеріс бар ма, азайды ма? Жалпы, жаңа мен айтып кеткен, өткен жылдың бірінші шілдесінен бастап әкімшілік кодекске енген өзгерістерден кейін бізде жалпы бізге келіп түсетін арыздар мен шағымдардың, ақпараттардың барлығының төмендеу үрдісі байқалады қазіргі таңда. Егер осы қазіргі 5 айдың жыл басынан бергі 5 айдың қорытындысын өткен жылмен салыстыратын болсақ, жаңағы айтып кеткен арыз шағымдар мен ақпараттар өткен жылдың 5 айымен салыстырғанда 21% азайды. Сәйкесінше қылмыстарда 5% азайды. Ал керісінше жауапкершілікке тарту әкімшілік, біз қазір қолданыстағы заң бойынша барлығын әкімшілік жауапкершілікке тартып жатырмыз ғой. Өткен жылмен салыстырғанда 60% көбейді жауапкершілікке тарту. Себебі өткен жылы бізде арыздану сипаты болды. Жәбірленуші арыз жазбаса біз шара қолдана алмайтынбыз құқық бұзушыларға қатысты. Қазіргі таңда ешкімнің арызы керек емес. Бізге келіп түскен арыз шағымдардың 90%-на әкімшілік іс қозғалып шара қолданылып жатыр. Сондықтан жауапкершілікке тарту бізде көбейді қазір. Енді осы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы көптеген мемлекеттер 17 жылы дедік, жай-жай көше бастады. Халықаралық тәжірибе қандай және біздің мынау заңмен салыстырғанда ол жақтағы нендей айырмашылықтар бар? Мысалы енді бүгінгі күні білесіздер, елімізге Оңтүстік Кореяның мемлекет басшысы келіп, бүгін үлкен кездесулер өтіп жатыр. Сол мысалы Кореяны мысал келтіріп өтейік. Кореяда да бұған байланысты жаңағы заң нормалары бар. Ол жерде мысалы мынау біздің қазір мынау отбасылық орталықтарға байланысты айтатын болсақ, олардың ішінде бізде және айтып отырмыз, кейбір өңірлерде 5-еу, кейбір өңірде 3-еу, кейбір өңірлерде 1-1-ден ғана. Біз енді 19 облыс орталықтармен республикалық деңгейдегі жаңағы 3 қаланы алатын болсақ, жалпы алғанда бір 100-ге жетпейтін орталықтар ғана бар. Ал мысалы Кореяны алатын болсақ, кішкентай Кореяда 300-ден астам орталық бар. Бір Сеул астанасында 33 орталық бар екен. Соның ішінде бір ерекше атап мынау Пусон деген қаласы бар. Сол жерде мынау сенім қоңырауы деген осындай отбасылық орталық бар. Ол жерде негізгі айналысатын жұмыстары орталықтардың жаңағы зардап шегіп келген жаңағы отбасының мүшелерімен жұмыс істеу ғана емес, ең бірінші олардың негізгі жұмысы бұл жаңағы ақпараттық, біріншіден жаңағы заңның барлығы, ол заң бойынша қандай жаза тартылатын халықтың ортасына тарату бойынша үлкен жұмыс атқарып жатқан. Сонымен қатар көп семинарлар өткізді, яғни отбасыдағы ерлі зайыптылардың бір бірімен қарым қатынасына байланысты, жаңағы отбасыдағы зорлық зомбылықты болдырмаудың алғы шарттарына байланысты, бала тәрбиесіне байланысты жаңағы отбасылармен көптеген семинарлар өткізді. Орталықтар өткізеді, иә. Олар орталықтардың көбі бір жағынан жаңағы тек қана мемлекеттік емес жеке меншік орталықтар да бар. Жаңағы сондықтан мемлекеттік емес ұйымдардың жаңағы ашқан орталықтары. Сондықтан бізге де бұл практикалар негізінен алдын алу жұмысымен айналысқан өте абзал болады. Сондықтан бізге де осы практиканы қолданған дұрыс деп ойлаймын. Жалпы енді мынау посткеңестік мемлекеттердің ішінде бізде Қырғызстанда да, Өзбекстанда да, Молдова, одан кейін жаңағы Әзербайжан, Грузия, Латвия сияқты мемлекеттерде де осы біз сияқты заңдар бар, бірақ әр қайсының заңдары жаңағы әртүрлі, жаңағы қолданатын жаңағы жауапкершіліктері, жазалары, бірақ негізгі мазмұны осы бағытта. Иә, мен де қосыламын сіздің сөзіңізбен. Шынымен де оны алдын алу үшін өте жақсы тәжірибе екен. Иә, отбасымен, үйдегі жағы, жалпы балалармен болсын, ата-анасымен осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Ал біздегі осы кризистік орталықтар деп атаймыз ғой, сондағы психологтармен жаңағыдай қандай да бір жұмыстарын үйлестіру бойынша шаралар атқарыла ма? Жалпы еліміздегі дағдарыс орталықтарының барлығы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіне қарайды, бірақ біз олармен тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Жаңа өзіңіз барлық өңірлердің көрсетіп айтып кеткен
барлық тіптен үкіметтік емес ұйымдардың ашқан дағдарыс орталықтарымен де және мемлекеттік дағдарыс орталықтарымен де тығыз байланысты жұмыс жасаймыз. Олардың психологтары міндетті түрде біліктіліктерін арттыру курстарынан өтіп тұрады және бізбен бірге көптеген халықаралық жаңаға айтып кеткен сияқты семинарларға қатысып өздерінің білімдерін арттырып отырады. Жақында ғана халықаралық бір семинарда бірге бүкіл өңірлердің психологтарымен бірге болдық. Сондықтан ерлерге де әйелдерге де арналған семинарлар, иә? Иә, ерлерге де әйелдерге де арналған және бұл семинарлардың негізгі тақырыбы жалпы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың жәбірленушілеріне және агрессорларға көмек көрсетуге байланысты. Енді бұл жерде біздегі дағдарыс орталықтар, қазіргі бар дағдарыс орталықтардың барлығы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың жәбірленушілеріне көмек көрсететін дағдарыс орталықтары. Ал енді қазір алдағы уақытта жаңа заң бойынша біз агрессорларға да көмек көрсететін орталық ашылу жоспарлануда. Енді орталық болмағанмен жеке кабинеттер және біз өткен жылдың наурыз айынан бастап агрессорлармен жұмыс жасайтын халықаралық пилоттық жобаны жүзеге асырып жатырмыз. Сол пилоттық жобаның аясындағы заңнамалық бір кемшін тұстарды біз осы заң жобасына енгізіп, қазір мәжбүрлі түрде агрессорға психологиялық көмек көрсету деген жаңа норма енгізілді. Заңды күшіне енгеннен біз агрессорлармен осы тұрғыда жұмыс жасайтын боламыз. Керемет, рахмет студиямызға келіп, уақыттарыңызды бөліп, осы атқарылып жатқан жұмыстар жөнінде айтып бергендеріңізге, жалпы осы зорлық-зомбылыққа қарсы қандай тәжірибелер бар екенін бөліскендеріңізге, алда жалпы осы статистика азайсын деп тілейміз, елімізде зорлық-зомбылыққа бет бұрғандардың қатары азайсын деп тілейміз. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін, студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Амангелді Толамисов және де Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Серікбаева Ақмарал ханым болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар, қайраттарыңыз қашмасын.